Ata ananın kurmeti siz ben bizde cennet kalıp barat. Ata anağa degen sizden iyilgen basınız cennetka kiretin bas bolat. Salaf salihtarımız ata anasın katı kurmet kılgan. Bir kısa aytıp beret. Onday vakigalar köp ömürde. Bir ülkelerde Müslüman elinde kartaygan akesin bağıdı koluna alıp bir kisi. Akesi kartaygan eken ana akesi kartaygandan keyin üyinde bari bir endi qariya kisi üyinde jüre almaydı. Barlıq iske arlasadı eken. Barlıq iske arlasadı. Suğun ıstık deydi. Ana kelinin tamağına arlasıp ketedi. Mına oñ tuzdu deydi. Mınanı nege sıpırmadıñdar? Ana tım jarıq bop ketti bölme. Tım karangı bop ketti. Tım salkın bop ketti. Tım ıstık bop ketti. Sonday qariya kisi qoy endi. Mazasız boladı. Sodan toyğandan äyel aytadı. Men äkeñden toydım deydi. Ne basqa bawırlarına apart tasta. Ne bir basqa bir şeşimin jasa deydi. Bırak bizdiñ üyde turğıza almayım men bunu deydi. Men şarşadım. Sodan äkesine jaqsılıq kılamın dep amal joqtan meşittiñ janınan jaqın jerden bir kvartira arendaga alıp jalğa alıp sol bölmege turğızat äkesin. Өзі қарай алмағасын, әйелі ыстық тамағына қарай алмағасын, қызметші алады. Бірақ ол қызметші қандай таңнан қара кешке шейін ол жерде болмайды ғой. Келіп тамағын істеп береді, кетіп қалады. Келіп киімін алмастырып береді, қайтадан кетіп қалады. Қария кісі бір өзі бір бөлмеде. Мешітке шығып келеді, сосын қайтадан сол бөлмесінде жатады. Баласы күн өтіп, әйтеуір шамасы жеткенше зиярат қылады. Сол әйелі әр зиярат қылған сайын мынау әкеңе апарып бер деп бір тостаққа әрдайым тамақ салып береді екен. Бір тостақ әрдайым. Соны алып бара тамағын бере жуып алып қайтады. Сол бір тостақ. Содан уақыт сәті келіп Алланың өмірі ғой енді. Өлшеніп берген өмір бар, уақытымен озарсын дейді. Әкесі қайтыс болады. Барлық жиыны бәрі біткесін әйтер сол бөлмені жинап қайтадан қожайынына тапсырамын дейді. Сол бөлмеге барып, жинастырып жатып, ана тостақты да мусорға тастайды. Сүйсе жанындағы ерген баласы, кішкентай бала алып жатыр дейді сол тостақты. Не қыласың десе, бұл аталардың тостағы ғой деп айтады дейді жас бала ғой, кішкентай бала ғой. Бұл аталардың тостағы ғой. Ертең сен де ата болғанда мен тамақ әкеп тұрам ғой депті. Сонда барып ана бала есін жинайды. Кір боп кеткен, тер болып кеткен төсекке көз түседі. Шкафтың шетінде кір болып жолмай қалған киімдерге көз түседі. Сол киімдерді ескелеп сол төсекке құлап жылайды бешара. Енді оның көзі соқыр боп қалғанша жыласа да не пайда айтыңызшы. Ол қанша жыласа да көзі соқыр болып көрмей қалғанша жыласа да не пайда айтыңызшы. Көзінің күнәһар жастарын сол әкесінің тер-тер болған төсегіне сүртумен болады. Ата-анасы бар жандар, үйлеріңізде жәннәттің есігі бар. Бір адамда бір есік бар, бір адамда екі есік те бар. Солардың қызметінде болсаңыздар, жақсылықты табасыздар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға Йемен жерінен бір кісі келеді, бір жас жігіт келеді, сөйтіп айтады. Я Расулалла, мен сізбен бірге соғысқа келдім дейді, джихадқа келдім. Мені әскеріңізге қосыңыз дегенде
Peygamberimizin koyan sorağın karanız. O kısı soramaydı. Sen küres alasın ba, kılışta salasın ba, sadağat alasın ba, atka min alasın ba, jok, olay soramaydı. Birinci soraydına, ata anan bar ma deydi. Bar deydi. Bar atanam bar deydi. Solardan ruhsat suradın ba deydi. Jok, suramadım deydi. Onda bar ruhsat surak gel deydi. Bilesiz ba? Kur'an oku kanday meşitke gelip, kanday savap. Tünimen tırıp, nafil namaz oku kanday savap. Nafil oraza tutu kanday savap. Bırak bu savaptın birevi de atananın kizmetine jet almaydı, bilesizdir mi? Ata ananın kizmetine siz tünimen nafil oksanız da jet almaydı. Tünimen tırıp, uykunuzdun bıçıtın şıxarıp, Allah üçün de közünüzge jas alıp, ayağınız iskençe tırıp namaz oğunuz. Ananızdın ayak giyimin əperip, Әкеңіздің қол аяғын оқалап бергенге жетпейді. Оның сауабы оған жетпейді. Ата анасы кетіп қалған қанша адам бар. Оның қабіріне барғанда барып көп адам есіне түсіреді өзінің бала кезін. Бала кезінде кейін жігіт болғанда барып ақмақтығын есіне алады. Ақша тауып келеді. Тауып келген ақшасының артылғанын атанасына береді. Атанасы ше, тауып келген ақшасының бәрін баласына береді негізі. Бір ата ана 10 баланы үйіне бауырына сыйдыра алады. Бірақ бір бала өзінің атанасын үйіне сыйдыра алмайды қазіргі күнде. Сидер алмайды. Сондай адамдар бар. Ата-анасына сенсірейтін. Сондай адамдар бар. Ата-анасының есімімен сөйлейтін. Абу Хурайрадан сұрапты. Ата-анама қалай құрмет қылайын деп. Сонда айтыпты. Ата-анаңның есімімен атама. Атын атама деп. Даусыңды олардың даусынан жоғары көтерме. Құран-ı Кәрімде білесіздер ма? Былай деген аят бар. وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا Ол екеуіне дейді, атанаңа дейді. Уф деп айтпа дейді. Уф деп айту бауырлар. Шариғатта үкімі не? Харам болады. Білесіздер ма? Харам. Әл-Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.